Облыс әкімі Ералы Тоғжанов жол құрылысы жұмысымен танысты. Сондай-ақ Есет Батыр тұрғын үй алабының 4-ші шағын аудандағы жаңа мектепте болды. Мердігерлерге құрылысты тез арада аяқтауға пәрмен берді. Облыс басшысы алдымен Ақтөбе Қандағаш автожолын реконструкциялау барысын тексерді. Жобада жолды 4 жолаққа дейін кеңейту, көпірлер және темір жол арқылы өтетін жол өткелдерін салу қарастырылған. Нысан 2023 жылы пайдалануға беріледі. Қараша айында автожолдың асфальтталған 2 жолағы бойынша қос бағытқа жол ашу көзделген. Бүгінгі таңда Бештамақ ауылына дейін бір жағымен асфальт жолы салынып, асфальт жабындысы салынып, екі қабатта жол ашылды, жаңа өздеріңіз көрдіңіздер. Ары қарай қазір жұмыстар жалғасуда. Ар жағында 1 километр, 300 метр бір слойда асфальт салынып, және асфальт жұмыстары жалғасуда ар жағында. Ояғында енді бір жағымен беру үшін бұл участокте қазір 8 километр жол қалып тұр салатын бізге. Алғаның айырма жолына дейін 4 шақырым, алғадан кейін келесі салынып атқан участке дейін тағы 4 шақырым қалып тұр. Бүгінгі таңда 16 шақырым жол қазір қолданысқа берілді, үстімен жүріп жатыр. Кейін осы жолдың үстіне тағы да бір шебелкі мастикалық асфальт салынатын болады. Сондай-ақ облыс әкімі 41-ші разъезд ауданындағы Ақтөбе қаласының оңтүстік айналма жолының қайта құрылысымен танысты. Ералы Тоғжановтың тапсырмасы бойынша аталған участке арқылы жол жүру жыл соңына дейін ашылады. Биылғы жоспар біздер 10 шақырым салып беру керек. 10 шақырымды? Иә. Қазір енді қазіргі салып жатқан 3-ші километр салып жатыр. 3-ші километр. Мына северный обход, бізде северный обход тіреліп, 9-5 километр основаниесі дайындап тұр біздер. Основаниесі дайындап тұр, шебі дайындалып жатыр. Енді қазір осы айға 400 тонна битум алып отыр. Көпірге ары қарай жұмыстанады. Елек өзені арқылы өтетін көпірден Ақтөбе Орск автожолына дейінгі жолды қайта жаңғырту жалғасып жатыр. Жөнделетін учаскенің ұзындығы 9,2 шақырым. Жолды 4 жолаққа дейін кеңейтетін қайта құру жұмыстары 2023 жылы аяқталуы керек. Келесі жылы ұзындығы 38 шақырымнан асатын Ақтөбе Родниковка Мәртөк автожолының орташа жөндеу аяқталады. Облыс басшысына жұмыстардың кесте бойынша жүргізіліп жатқаны баяндалды. У нас осталось сентябрь-октябрь. Сколько километров? Ну, по плану вообще 11 километров. 11. На сегодняшний день 4 Хорошо. Километра практически готовы. Завтра завершим. Да? Работа идет. Осталось 7 километров. Да. Аймақ басшысы жұмыс сапары кезінде батыс айналма жолының құрылысымен де танысты. Ұзындығы 8 шақырымнан асатын бұл аумақ Самара-Шымкент және Ақтөбе-Мәртөк Ресей Федерациясы шекарасы трассаларын жалғайды. Айта кетейік, жобаны жүзеге асыру үшін 2000 тонна битум сақтайтын асфальт бетон зауыты салынады. Бұл битумды қыста сұраныстың төмендеген кезінде сатып алуға мүмкіндік береді. Жақсы, дұрыс, керемет шешім. Қанша километр? Негізі мына 8-3 километр. 8-3 километр, 2,5 миллиард несі құны, жобаның құны. Биылғы жылы 1,2 миллиард бөлінген. Қазіргі күнге мына мердігер мекеме Казкомсервис атырауға кіріп, асфальт мост бірінші кезегінде олар мост салып болу керек біздерге, свай қағып, жаңағы монолитный жұмыстарын жүргізіп, и осы жылда полностью землянканы, ақшаға қарамай землянканы жасап болу керек. Сонымен қатар облыс әкімі Тәуелсіздік даңғылындағы автожолды 8 жолаққа дейін және батыс 2 шағын ауданындағы Мұстафа Шоқай көшесіндегі жолды 6 жолаққа дейін кеңейту жұмыстарымен танысты. Ішінара көлік қозғалысы үшін ашылған жолдарды қайта құру жоспар бойынша жүргізіліп жатыр. Аймақ басшысы барлық нысанда битум тапшылығы байқалатынын және бұл мәселені бірінші кезекте шешу қажеттігін атап өтті. Ақпарат беттерінен қарап отырмын, енді бұл біраз сұрақтар енді ол бұрыннан да көтеріліп жатырды. 41-ші разъезд сұрақтар көптеген көтеріліп жатырды. Сондықтан оны бірінші күні уәде бердік қой, енді соны қазір оны өз көзімізбен көріп тағы да нақтылап жатырмыз. Бір күнде шешілетін сұрақтар емес, бірақ қысқа мерзімде шешетін мәселелер де қазір күн тәртібінде. Сондықтан бүкіл мердігерлердің бәрін жинап, олармен тікелей сөйлесеміз. Алған міндеттемені азаматтар орындау керек, ашық айтқанда. Жаңа енді байқадыңыздар ғой, біраз жартылай жасап кетіп қалған жігіттер де бар. Сондықтан ондай мәселеге болашақта жол беруге қақымыз жоқ. Шамамыз келгенше соның бәрін қазір бір жүйеге келтіру керек. Талаптардың бәрі алдарына қойылған, оның бәрі заң бойынша да тұр ғой. Бірақ заң бойынша ол деген ол екінші сұрақ. Халықтың талап етіп қалғаны бүгін шешілу керек. Сондықтан бүгін осы мына қазіргі жылы уақыттың ішінде қанша сұрақты шешіп үлгереміз, соны қарауымыз керек. Сондай-ақ облыс әкімі Есет Батыр тұрғын үй алабының 4-ші шағын ауданында мектепті пайдалануға беруді жеделдетуді тапсырды. Бір ауысымда 900 оқушы білім алатын бұл мектеп биыл ашылады. Қазіргі уақытта ішкі әрлеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ғимаратты қарап шыққан облыс әкімі жұмысты ұйымдастыру жағын сынға алды. Бұл жерде 25, бұл жерде 150-200 адам істеу керек.
сонда сіз оны тез бітіресіз. Түсінікті енді сізге да ақшаны есептеп отырсыз, басқасын қарап отырсыз. 25 адамға мынандай мектеп деген сонда сонда болмайды. Кеше көбірек қой. Олай болмайды. Жақсы. Мен қайтадан келемін мына жерге. Облыс әкімі бұған дейін 2 жыл ішінде өңірдегі апатты және 3 ауысымды мектептер мәселесін толығымен жою міндетін қойған еді. Бұл мақсаттағы жұмыстар жалғасады. Гүлсезім Әбдіжәлел, Самат Қалекенов, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.